Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін сіздермен бірге медовик тортын жасайтын боламыз. Ол үшін бізге 200 грамм сары май, 1 жұмыртқа, бал, 200 грамм қант, қамыр қопсытқыш керек болады. Қанттың үстіне бөлме температурасындағы сары майды саламыз. 2 қасық бал саламыз. Газде қайнап тұрған судың үстіне қойып, ерігенше күтемін. Жақсылап араластырып, ертемін. Неке қоспаларымыз дайын болды. Енді жақсылап араластырамыз, суытып аламыз. Суғасын үстіне жұмыртқа қосып, тағы да араластырамыз. Ұнды електен өткізіп, оның үстіне қамыр қопсытқыш салып, бәрін жақсылап илеп аламыз қамырды. Құрметті көрермендер, қазақ тілді каналдың дамуына өз үлестеріңізді қосып, лайк басып, тіркеліп кетуіңізді сұраймын. Видео ұнап жатса, таныстарыңызбен бөлісіп отырыңыздар. Құрамына қажетті заттардың мөлшерін сілтемеге жазып қалдырамын. Неке қамырымыз дайын болып қалды, илеп болдық. Енді оны үстінен басып, пищевой пленкамен басып, 5-10 минутқа қалдырып қоямыз. Неке дайын болды қамырымыз, енді оны осылай домалақтап кесіп аламыз. Осылай 5 бөлікке бөліп кесіп алдық. Енді қамырымызды формасын келтіріп, дөңгелетіп аламыз. Осылай бөліктерге бөліп, домалақтап шығамыз. Қамырларымыз дайын, листімізді аламыз да, оны майлап шығамыз. Үстіне қағаз салып майладым. Қамырымды жайып, енді оның формасын келтіріп аламын. Қамырымыз піскесін де формасын шығаруға болады. Мен бірден осылай формасын жасадым. Енді қамырымызды пісіреміз. Пісу уақыты тез-тез пісіп шығады. 5-10 минутта бәрі дайын болады. Ол аралықта мен кремін дайындаймын. Сары майға вареная сгущенка қосып, жақсылап араластырамыз. Сары майымыз комнатный температура болып, ерігені өте жақсы. Міне осылай нандарымыз қызарып дайын болды. Енді әрқайсының үстіне кремдерімізді жағып шығамыз. Мен нандарын қызартып пісіріп алдым. Қаласаңыздар ақшыл қылып пісіріп алуға болады. Құрметті көрермендер, каналымның дамуына өз үлестеріңізді қосып, подписаться батырмасын басып қойыңыздар. Біздің медовигіміз дайын болып қалды. Енді тағы да бір нан аламыз да піскен пакетке орап, осылай үгітіп аламыз. Үгіткен нанымызды енді медовиктің үстіне осылайша сеуіп шығамыз. Біздің медовигіміз дайын, көрінісі керемет, дәмі өте дәмді медовик болды. Достар, жасап көруіңізге кеңес беремін. Видеоның соңына дейін қарағандарыңыз үшін көп-көп рахмет.